Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгінгі біздің тақырыбымыз күш, салмақ, блоктар және серіппелер. Біріншіден, біз Ньютон заңдарымен бастайық. Ньютонның бірінші заңы, егер денеге сырттан күш әсер етпесе, онда ол тыныштық күйін, немесе бір қалыпты түзу сызықты қозғалыстағы күйін сақтайды. Ньютонның екінші заңы, денеде туындайтын өдеу, оған әрекет етуші күшке тура пропорционал, ал оның массасына кері пропорционал. Күш деген бір механикалық нәрсе денеге әсер ететін. Ол неге тең екен? Дененің массасы мен өдеуінің көбейтіндісіне тең. Енді Ньютонның үшінші заңына келейік. Әр бір әсерге оған тең, бірақ кері бағытта қарсы әсер болады. Мысалы, мына жерде екі зат бір-бірін гравитациямен тартып атыр. Бірдей күшпен тартады. Немесе, мына екі кісі бір-бірін жіп арқылы тартып жатыр. Мында керілу күштері бір-біріне тең болу керек. Ньютонның үшінші заңы бойынша. Мына жерде де мына зат бір қалыпты тұр орнында. Сол үшін оның екі жақтан әсер ететін күштер мына серіппенің күшіне тең болу керек. Енді осы Ньютонның заңдарын қолдана отырып, біз күшке байланысты кез келген есепті шығара аламыз. Ауырлық күші мен салмақ деген күштерге қарайық. Ауырлық күші ол дененің массасының еркін түсу өтеуіне көбейтіндісіне тең. Жердің бетінде еркін түсу өдеуі шамамен 9.8 метр бөлінген секунд квадратқа тең. Немесе біз оны былай жазсақ та болады. 9.8 ньютон бөлінген килограмм. Себебі күштің өлшем бірлігін атақты Ньютон деген, Исаак Ньютон деген ғалымның құрметіне Ньютон деп атаймыз. Қысқаша N деп жазамыз. Масса килограмм, ал гравитация метр бөлінген секунд квадрат, немесе ньютон бөлінген килограмм деп жазсаңыздар болады. Ауырлық күші әрдайым осы формулаға тең. Көп адамдар ауырлық күші мен салмақты шатастырады. Салмақты да осыған тең дейді, бірақ салмақ тек қана жердің бетінде кез келген планетаның бетінде егер оған басқа нәрсе әсер етпейтін болса, судың ішінде немесе басқа да лифттің ішінде тұрмайтын болса ғана салмақ ол жерде mg-ға тең. Атак салмақ ол өзгеретін шама. Мысалға лифттің ішінде тұратын болса бір кісі. Лифт астыға қарай A өдеуімен қозғалатын болса, білесіздер, астыға қарай қозғалғанда өзіңізді жеңіл сезінесіз. Неге? Себебі сізге салмағыңыз жеңілдік бітеді сіздің. Себебі мына лифттің инерция күші жоғары әсер етеді. Сол үшін сіздің мына жерде салмағыңыз mg азайтылған A-ға тең болады. Егер керісінше, егер лифт жоғары көтеріліп бара жатса, амен, онда ол кісінің салмағы mg қосылған A-ға тең болады. Суда салмақ азаяды, білесіздер, Архимед күшінің әсерінен суда салмақ азаяды. Ал енді космоста спутниктің ішінде орналасатын болсаңыз, ол спутниктің ішінде салмақсыздық болады. Егер сіздің салмағыңыз 0-ге тең болса, бұл жағдайда салмақсыздық жағдайы деп атайды. Біз еркін құлайтын болсақ, салмақсыздық жағдайында боламыз. Мына бір есеп шығарып жүрейік. Ғарышкердің жердегі салмағы 800 ньютонға тең. Айдың бетінде еркін түсу өдеуі 1.7 ньютон бөлінген килограммға тең болса, айдағы салмағы неге тең болады дейді. Бұл жерде салмақ ауырлық күшіне тең болады. 800 ньютон неге тең? M көбейтілген еркін түсу өдеуін жердің бетінде 10 деп алсақ болады. Сонда бұл кісінің массасы 80 килограммға тең екен. Масса мен салмақты шатастырмау керек. Масса қай жерде болсын, Юпитерде болсын, қара құрдымда болсын, күннің бетінде болсын, ол әрдайым 80 килограммға тең болады. Ал енді салмақ болса,
Ağırlık küşü bu sal ausadan. Bu yerde salmak ağırlık küşüne teng, yani mg 80 köbeytilgen 1.7. Bul nege teng? 8'e de 7 56 8'e 5 tosak 13 136 Ньютон. Келесі енді біз кедергі күшін өтейік. Кедергі күшін осы есеппен түсінуге тырысайық. Парашютшы массасы 100 кг парашютпен тұрақты қандай жылдамдықпен құлайды. Яғни парашютымызды сызайық. Бұл бізде массасы 100 kilogram kısını 5 metr sekund pen kulatı degen. Yani kulağına sebepşi bulatı. Nege sebepi? Najede avanın kedergi küşü yıldanlık proporcional deyip tır oy. Yani kedergi küşü bir tırahtı kubetilgen V kvadrat katın. Na parashut pen tüskün gizde bu kısı uja tırahtı tüsöt de besep deyimiz. Sol üçün M1G nege ten buladı? K V1 kvadrat. Tura osu parashut pen kış bala tüsöt de besep deyik. Ol gizde ol balanın ağırlık küşü parashuttın kedergi küşüne teng. Yani birinci jağdayda M1G nege teng bolat? K V1 kvadrat. Ekinci jağday M2G K V2 kvadratka teng bolat. Biz K'lardı bilmeyimiz. Sol için bu ikinin bölümüş verik. Sonda M1 bölüngen M2 nege ten? V1 kvadrat bölüngen V2 kvadratka ten. Yani 100'de 25'e bölsen 4 bulat. V1 ol 5'ten kvadratı ten bulat V2 kvadrat. Tüpür asını alatın bulsaq. 2 ten bulat. 5 bölüngen V2. Proporciyamen V2 5 bölüngen 2, yani 2 jarım metr sekund ekendigin tabu. Jaqsı. Endi biz Gook'tun zanını ötemiz. Gook zanı serpe pruzinka üçün küş Kx'ke teng boladı. Bul Gook'tun zanını sizlerge sırazu ayta keteyik. Егер біз пружинаны сындырмасақ, қатты созбасақ, онда бұл заң орындалады. Әйтпесе, мысалы, резинка немесе пружинканы жұмыс істей алмайтындай халге келтіретін болсақ, бұл Гук заңы жоғары орындалмай қалады. Яғни өмірде бұл идеалды заң емес, бірақ егер ол жұмыс істеп тұрса, созылу оның бұзылып кетуіне, сынып немесе үзіліп кетуіне себеп болмаса, онда бұл жұмыс істейді. K деген ол серппенің қатаңдығы деп аталады қазақша. Қатаңдығы. X ол созылуы. Енді бірінші динамометрдің ілгегіне, динамометрдің ілгегіне біз 4 килограммды ілеміз. Сол кезде бұл мына жерге дейін созылсын. Yani x1 bizde 0.8 cm'ye teng boladı. Ne degen söz? Biz astığa qaray ağırlık küşü əsir etip atır. Üstüge qaray Gook'tun küşü serpenin küşü əsir etip. Yani mg bizde kx1'ye teng. Eğer ilmekke tağı 20 kg'da ілетін болса, серіппе қаншалықты созылады? Серіппе басында x1-ге созылып тұр, мына жерге сайық. Бұл динамометр. Өзі басында x1-ге созылып тұр, біз тағы да m-ге тағы үлкен m-ді ілеміз. Сол кезде бұл тағы x2-ге созылсын. Мына жоғары қарай әсер ететін күш ол kx1 қосылған x2. Төмен қарай әсер ететін күш не? M қосылған MG. Яғни бұл жерден біз KX2-нің MG-ға тең екендігін айқай аламыз. Бірінші қатаңдықты біз мына жерден
mg bölünген x1 деп тапсак болот. Яғни бұл m-imiz неге тең? 4, g-imiz 10, 0,08 сантиметр. Метрге айналдыру үшін оны 0,01-ге көбейтеміз тағы да. Яғни 100-ге бөлеміз. Сонда k-imiz бізде 40000 бөлінген 8-ге тең болады. Яғни бұл 5000 ньютон бөлінген метрге тең. Енді x2-ні табуымыз керек. x2 неге тең? 20 кг көбейтілген 10 бөлінген 5000. 2-ні қысқарады. 2 бөлінген 50. 4 бөлінген 100. Яғни бұл 0,04 метр болады. Бұл 4 сантиметр болады екен. Біз бұл жерде дұрыс таптық па? Дұрыс таптық. Келесі есеп. Ағаш текше. Текше деген куб қой. Серіппенің үстіне қойылады. Сол кезде серіппенің осы жағдаймен тағы бір осындай куб қойсақ дейді үстіне серіппеге. Сонда біздің мына жалпы биіктігіміз өзгермейді. Егер кубтың бүкіл бетінің ауданы, яғни қанша беті бар оның? 6 а квадрат беті бар, иә? Тең болады 600 сантиметр квадрат. Бізде а квадрат 100 сантиметр квадратқа тең. Яғни а бізде неге тең? 10 сантиметр. Ағаштың тығыздығы берілген. Бірінші жағдайда мынаны бүйтіп x деп алатын болсақ, x а болады, иә? Жоқ, олай емес. Бірінші жағдайда ол жай ғана x-ке қысылған болсын дейік. Мына жер x болсын. Сонда не болады? Бірінші жағдайда бізде асты жоғары итеретін күш ол kx-ке тең, төмен mg болады, иә? Екінші жағдайда бізге төмен қарай 2mg күш әсер етеді. Жоғары қарай бізде мынау x қосылған a-ға сықылып отыр, иә? Сол үшін kx қосылған a болсын. Осы жерден бізге k-ны табу керек. Давайте жазайық. mg тең болады kx-ке. Екіншісінде 2mg тең болады kx қосылған ka. Осы екі теңдеуден біз ka-ның mg-ға тең екендігін табамыз. Ал mg неге тең? Ро a куб g-ға тең. Осы жақтан біз k-ның ро a квадрат g екендігін табамыз. 0,08 грамм бөлінген сантиметр куб. Оны біз 1000-ға көбейтсек 800 кг бөлінген метр куб болады. Вот масса тығыздық деген тақырыпта бұл түсіндірілген. Соны видеосын қарасаңыздар болады. Масса тығыздық 800 көбейтеміз. 10 сантиметрді біз 10-ның минус 1 дәрежесі метр деп жазсақ болады, иә? Яғни 10-ның минус 1 минус 2 көбейтілген 10 неге тең болады? 8000-ді 100-ге бөлсек 80 болады екен. Жақсы. Енді серіппелердің параллель және тізбекті жалғануы деген тақырып өтеміз. Серіппелер біз параллель жалғайтын болсақ, K1, K2 болсын қатандықтары. Онда бұны біз мынандай неге ауыстырсақ болады бұл. Бір ғана серіппе қатандығы K1 қосылған K2 деп жазсақ. Бұл параллель жалғанғанда осындай оңай заң бар. Ал тізбектес болса, заң кішкене қиын болады. Мысалы, K1
K2. Onda bunun biz jalpı tizbektin ekvivalenti немесе жалпы қатаңдығы осыған тең болады. Бұны біз дәлелдейді аламыз. Тез дәлелдеп жүрек. Бірінші жағдайда ол дәлелді өте оңай. Екеуі де x-ке созылатын болса, бұл күшіміз неге тең болады? K1 қосылған K2 x. Сол үшін K1 қосылған K2 бізде жалпы болады. Ал бұл жерде әр қайсысы әр түрлі ұзындыққа созылады. Bunda bizim küşümüz f nege ten? K kubitilgen x1 osalan x2. Nemese Newton'un 3-cü zanı boyunca k2 x2 nemese k1 x1'ge ten ekendigin bilemiz. O şaqtan biz misalga x1'nin ornına k2 x2 bölüngen k1'de koyayık. Со бизде k неге тең? k2 x2 бөлінген x2 жақшасына шығып кетеді. 1 қосылған k2 бөлінген k1 болады. Бұны біз қалай жазсақ болады? 1 бөлінген x2-лер қысарып кетеді. 1 бөлінген k2 қосылған bir bölüngen k1 dəlildendi. Endi mına esebimizde bizde osunday 4 serpe berilgen. Jalpı uzaruun tabıñız deyt, küş berilgen. Birinci очередьte biz mına ekeuin kosıp bulay jazsaq bolat. Mınau 1200. Mına ekeu paralel ekeuin kosa salamız e 300 bolat. Sısın 1200. Mına tizbek test. Tizbek testi biz kalay tabatın dedik. 1 bölüngen 1200 kosulgan 1 bölüngen 300 son 1 bölüngen 1200 dep. Ortak bölüm 1200 bolat. 1200'ge 1'den beremiz. 300'ge 4'ten 1200'ge kaytadan 1'den beremiz. Sonda bizde jalpı ne boladı? 1 bölüngen k тең болот 6 бөлінген 1200. Пропорция арқылы k-ның 200 екендігін табамыз. Болды. F тең болот жалпы k көбейтілген x-ке 20 тең болот 200 көбейтілген x. Яғни x бізде неге тең? 0.1 метр. Енді біз мына жерде блоктар туралы есеп шығарайық. Biz küş salmaq serpeleri çıxardık. Bloklar da T degen bizde kerilu küşü. Jiptin kerilu küşü bolat. Osı esepte mına jüye tepe-teñdikte ornalaşkan massalardın qatnasın tabıñız deyt. Yağni mına jerde qarasañızdar T bizde nege teñ? M2 J-ga teñ. Tura osı jip mına jerde de T bolat, mında da T bolat. Sebebi bir jip qoy. Және бұл жіп созылмайды деп есептейміз. Массасы жоқ деп есептейміз. Солай берілген. Сол үшін осылай жазсақ дұрыс болады. 2T неге тең болады? M1J. Мына M1-ді M2-ге бөлсек, неге тең екен? 2-2-ге тең екен. Келесі есебімізде осындай жүйе берілген. Бізде мына дененің үдеуі неге тең деген табыңыздар деп тұр. Жоғары қарай бір әсер күш әсер етеді, төмен қарай ауырлық күш әсер етеді. MG, яғни неге тең ол? 20 көбейтілген 10, 200 ньютон. Жоғары әсер ететін күшін табайық. Ол үшін біз мына жақтан T2-ге бөлініп тұр. Мына T бөлінген 2 болады. Мына қайтадан 2-ге бөлініп тұр. T бөлінген 4 болады. Мына тағы да 2-ге бөлініп тұр. Әр қайсысы T бөлінген 8 болады. Мынау T бөлінген 8 болса, Науда T бөлінген 8 болады. Яғни жоғарғы әсер ететін күшіміз біздің T бөлінген 8, яғни 100 ньютон болады екен. Соны қайтадан жазайық. Бұл денеге төмен қарай 200 ньютон күш әсер етіп тұр. Жоғары қарай 100 ньютон күш әсер етіп тұр. Жалпы күш неге тең? Жалпы күш төмен қарай 100 ньютонға тең.
Дененің массасын білеміз ғой. 20 килограмм. Үдеуді қалай табамыз? Ньютонның екінші заңы бойынша. Яғни бізде үдеуіміз күш массаға қатынасына тең. 5 метр секунд квадратқа тең болады екен. Келесі себебімізде мұнда дененің салмағын, яғни дененің ауырлық күшін табыңыз деп тұр. Мына жіпті қарайық. Мынау не болады? F болады. Мынау F болады, яғни значит, мынау F болады. Мынау тура сол жіп F болады. Айналып келеді, қайтадан мына жерге келіп F болады. Бұл система тепе-теңдікте орналасқан болса, бізде P-міз неге тең екен? 3 F-ға тең екен. Асты қарайып. Яғни ол 60 ньютонға тең екен. Мына есепте дененің M деген дененің үдеуін табыңыз дейді. Күш берілген, масса берілген. Ал енді мына күшті қарайық. Мынау да бізде F болады, иә? Мынау да бізде F болады. Значит, мынау бізде неге тең екен? 2F. Сосын әрі қарай жалғастырайық. Мынау бізде F болса, мынау бізде F болады, ал мынау бізде 2F болады. Мынау басқа жіп. Мына жіп келеді де, мында тағы 2F болады. Мынау үшінші жіп. 4F болады. Мынау да 4F. Значит, мына жақта бізде 8F болады. Төмен қарай ауырлық күш әсер етіп отыр, MG. Сонда денеге жоғары қарай 10F, төмен қарай MG әсер етіп отыр. Бұның барлығы неге тең? MA-ға тең. Яғни 500 ньютон азайтылған 100 ньютон неге тең? 10A-ға тең. Демек 400 бөлінген 10 үдеуге тең. Үдеуіміз бізде 40 метр бөлінген секунд квадратқа тең болады екен. Жақсы, мына есебімізде массасы 0,1 килограмм қарындаш тігінен жабық қарындаш қорапшасында орналасқан. Корпусты, қарындаш корпусы төңкерілген кезде қарындаш қақпаққа 1,2 есе көбірек қысым түсіреді. Ол алдыңғы жағдайда қандай күшпен қысым көрсетті дейді. Бастапқы жағдай мынау. Мына жерде бізде 1KX деген күшпен төмен қарай тартып жатыр, иә? Біз F KX-ке тең. Екінші жағдайда мында үстіден тағы ауырлық күш әсер етіп жатыр. Алдындағы KX-і бар. Сонда бұл бізде неге тең болады? 1,2F. 1,2F неге тең? KX қосылған ауырлық күші. KX ол F-ке тең, сонда 1,2F болады. F қосылған MG. 1,2F тең болады MG-ге. Демек бізде F-міз неге тең? MG бөлінген 0,2, яғни 5 MG тең 5 көбейтілген 0,1 0,5 ньютон болады. Кешіріңіз, мына есепті мен теріс шығарып кетіппін. Міне дұрыс варианты. Басында, яғни MG азайтылған KX күші әсер етеді қақпаққа. Кейін MG қосылған KX әсер етеді. Осы жерде кешіріңіз, мына жерде KX азайтылған MG. Сосын осы екі теңдеуден біз 0,2F тең болады. 2MG жауабын табамыз. Бізде күшіміз неге тең болады? 10MG. Яғни шамамен 1 ньютон болады. Мына есепте бізге мына жерде F деген күш әсер етіп отыр. Осы нүкте қандай қашықтыққа дейін жылжитындығын табыңыз дейді.
здесь, допустим, что эти 3К на x1 удлиняются, а 3К деген серпилер x1 ұзындыққа ұзарсын. Сол кезде K деген серпилер де x2 ұзындыққа ұзарсын. Әр бір 3K егер x1-ге ұзаратын болса, бізде жалпы біздің неміз, қарасаңыздар міне, 2x1-ге ол ұзарады. Мына 2x1 былай қарай созылып тұрады. Сол үшін мына 3K-лардан 3-еу бар ғой бізде. Олардың әрқайсысы 2x1-ге ұзарсын. Қосылған біздің 3K K деген қатаңдағы бар серіппелер x2-ге ұзарсын. Осының барлығы бізде x-ге тең болады. X-неге тең 6x1 қосылған x2-ге тең. Енді біз олай ең жоғарғы үшін жазайық. Неге мына 3K-да x1-ге ұзару керек? Енді Ньютонның үшінші заңы бойынша мына жақтағылар осынша ұзаратын болса, мына жақтағылар мынау да соншалықты ұзару керек қой. Ал енді былай қарай бізде қандай күш бар? 3K x1 былай қарай бізде F, ал былай қарай бізде K x2. F қосылған K x2 неге тең? 3K x1. F пен K x2 бір жіптің бойында орналасқандықтан бір-біріне тең болу керек. Сол үшін біз мына жерден x2-ні таптық. Ол f бөлінген k-ға тең. x1-ді де таптық. Ол 2f бөлінген 3k-ға тең. Сол арқылы біз жалпы ұзаруды таба аламыз. Жалпы ұзару неге тең? 6 көбейтілген 2f бөлінген 3k қосылған 3f бөлінген k. 3 пен 6 қысқарады. 4 қосылған 3 жалпы соңғы жауабымыз біздің 7f бөлінген k болады екен. Келесі есебіміз. Батыр қатаңдығы бар 3 типті серіппелерден жаттығушын арнай экспандер құрастырды. 3 типті серіппе бар бізде. Барлығы 6 серіппе бар дейді. Және олар келесідегідей байланысқан. Екінші типтегі 2 параллель серіппелер сериясы бірінші типтегі серіппеге. Және де өз кезеңде 3-ші типтегі 3 параллелді серіппелер сериясы қатарға қосылды. Мұнда экспандердің қатаңдығы барлық серіппелер қатарға қосылған экспандердің қатаңдығынан неше есе артық. Және де қатаңды максимум етіп серіппелерді қалай жалғауға болады. Екі параллель екінші деген былай болады. Ол өзінен қатар бірінші серіппеге және де 3 параллель жалғанған 3-ші типті серіппеге қосылған дейді. Тізбектес қосылған. Бұл серіппенің қатаңдығы неге тең дейді? Бұны енді мына параллельдер не болады? Біріншісі 2K2 болады. Екіншісі K1 қосылған. Үшіншісі 3K3 тең болады. 1 бөлінген K. Біздің K-мыз неге тең? 1 бөлінген. 1 бөлінген 2K2 ол 400 қосылған. K1 100 қосылған. 3-ші тип. Ол 900 болады. 9 бен 4-тікі 36 ортақ бөлімі. 9-дан береміз.
36'dan nağan 4'ten beremiz. Sol kese bizde kalamız ne keten? 3600 bölüngen 49. Şimdi bunday serpe katandığı barlığı katarga, yani bir nege bitip kosılıp yazılgandan kançese artık deydi. Onu kine eseptik. Bizge taza bit kerek. Yani bir bölüngen K1 kosulgan, 2 bölüngen K2, 3 bölüngen K3. Kim bulat nege? 1 bölüngen 100 kosulgan, 2 bölüngen 200 kosulgan, 3 bölüngen 300 teng boladı. 3 bölüngen 100 teng bolat 1 bölüngen K. Mına jağdayda bizde K'mız 33.3 Newton bölüngen metre teng. Aytpaqşı mına ikinci jağday qoy. Birinci jağdayımızda bizde nege teng et? 3600 bölüngen 49. Şamamen 50 deyitin bolsaq, bul 50 72 Dırs. Şamamen 72'ye teng. Al endi 3-cü tapşırma maksimum qıp jalğaw üçin qalay jalğawımız kerek? Barlığın paralel jalğawımız kerek, sol kezde ol maksimum bolat. Onu qosa salamız. Maksimum nege teng bolat eken? 100 qosılğan 400 son 900 teng 1400 Newton bölüngen metr. Ya. Jaqsı. Kelesi esebimiz. Endi bul esepte bir jaña tüsinik bar. Ol ikölüs küşü degen. İkölüs küşü. Onu öte ketek. İkölüs küşü ol mu n-ge үлкен кіші немесе тең деп жазамыз. Кіші немесе тең mu n. N ол нормалды күш, реакция күш. Кез келген беттегі перпендикуляр күш. Mu деген үйкөлс коэффициенті. Бұл неге кіші немесе тең? Яғни бұл 0 де болуы мүмкін. Немесе mu n да болуы мүмкін. Бірақ mu n болған жағдай ол максимум болған жағдай. Және де бұл болған біз осы есепті мысал ретінде шығара кетейік. Бізде шар бар. Шар. Ол арқан арқылы жерге байланысқан. Және де бұған қандай күштер әсер етеді? Ауырлық күш әсер етеді. Сосын бұған жел соғып отыр ғой. Бізде желіміз бағыры U-мен соғып отыр. Ал бұл болса V жылдамдығымен кетіп барады. Бізде V-ны табу керек. Бұған кері қандай күш әсер етеді? Үйкеліс күш әсер етеді. Мына жерде қандай күш бар? Нормал күш бар. Жермен жерге арқан тиіп тұр ғой. Үйкеліс күші де неге тең? Mu mu n-ға тең. Және де бұны жоғары қарай көтеретін күш бар. Ол күшіміз бізде F0-ға тең. Осы жерден күштердің несін жазайық. Бізде былай қарай ауаның кедергі күші болады. Ауаның кедергі күші неге тең екен? Үйкеліс күшіне тең екен. Және де вертикал күштер F0 қосылған N неге тең? MG-ға тең. Кедергі күшіміз біздің мына екі жылдамдықтың бір-біріне айырмашылығына тең. Яғни бұл
Егер ауаға ауамен салыстырғанда бізде шарымыз былай қарай U азайтылған V жылдамдығымен кетіп бара жатқан сияқты болады, иә? Сол үшін оған былай қарай үйкеліс күш, кедергі күш әсер етіп жатыр. Біздің кедергі күшіміз неге тең екен? Онда K U азайтылған V квадрат. Кейін болады үйкеліс күш mu N'imiz neye ten? Mg azaytılgan F0. O şaqtan tübir asını alatın bolsaq, U azaytılgan V ten boladı. Mu Mg azaytılgan F0 bölüngen K tübir asıda. Yani jıldamdığımız U azaytılgan tübir asıda. Mu bölüngen K Mg azaytılgan F0'ge ten. Jaqsı, endi bugün biz küştün köp türlerini öttük. Jene de bloklar men serpilerge balansta köptegen esepter şıgardık. Eger tağı da bir suraqtarınız bolsa, YouTube'da komentariyaga jazıñızdar, podpiska jasap like basıñızdar. Osı apta çetverg Kuday qalasa, osının orısça variantı şıgat. Jene de bul jerde ol jerdegi esepter öte özgeşe bolat. Sonı qarawdı unutpañızdar. Körüşkençe sağ bolıñızdar. Так, келесі есебіміз. Зауытта суретте көрсетілгендей, ауыр дайындамаларды көтеру үшін төбеге бекітілген 4 шкиф, 1 2 3 4 шкиф және бір арқаннан тұратын жүйе қолданылады. Салмағы P, дененің салмағы P болатын дайындаманы ұстап тұру және біркелкі көтеру үшін арқанның ұшына F деген күш қандай күш түсіру керек дейді. Мына P-ны белгілі деп аламыз. Бұл жерде арқанның блоктарда жатпайтын бөліктері көлденең, яғни мыналар көлденең, немесе мыналар тік. Және де блоктар мен арқандардың салмақтарын ескермеуге болады, үйкелісті ескермеуге болады дейді. Жақсы. Бір жіп болғандықтан, еш жіптің арқанның массасы жоқ деп есептейтін болсақ, оның бойында осы F деген күш әсер етеді. Бұның керілу күші F-ке тең. Мына жерден де, значит, F деген күш әсер етеді. Сонда бір арқан ғой, мына жақтан да F деген күш әсер етеді. Сонда 3F неге тең болып тұр? Астыға қарай P деген күш әсер етіп тұр, иә? P-ға тең. Мында F деген күшіміз P бөлінген 3-ке тең екен. Жақсы, келесі есепке көшейік. Оқушы көлденең бетте орналасқан. Оқушыға біз үстіден қарайық, оны бір домалақ қып сызайық. Оған көлденең бағытталған күштер әсері етеді дейді. Солтүстікке қарай, яғни ол жақта кофе мен тоқаш бар. Сол жаққа 20 ньютон күш тартып тұр деген оны. Батысқа қарай, батыс деген ой, солға қарай. Спорт алаңы бар, ол жаққа 30 ньютон күш тартып тұр. Шығысқа қарай, мектепке 10 ньютон күш әсер етіп тұр. Әне, бұларды сызған кезде, бұл векторлар ғой. Векторды ұзындығын сол шамасына қарай сызу керек. Мына 10 болса, 20, ya. Onda 30 bulay bolat. 3 esе uzun. Sonmen qatar ikölis küşü bar deydi. Süytip oquşu qıymılsız tur. İkölis küşün şamasy men bağıtın anıqtañız. Qanız, mına jerde 30 minus 10 ol nime? 20. 20 Newton bulay qaray. 20 Newton bulay qaray əsir etip tur. Sonda jalpı oğan əsir etip turğan küş bulay qaray əsir etip tur eken. Sonda ikölis küşü buğan қарама-қарсы бағытта болу керек. Сонда екеуі бір-бірін жояды. Ал енді мына үш бұрышты алайық, қарастырайық. Мына жағы 20-ға тең, мына жағы 20-ға тең. Тік бұрышты үш бұрыш. Пифагор теоремасын қолданамыз. Осы күш үйкеліс күшіне тең. Үйкеліс күші мына күшке тең. Яғни бұны үйкеліс күш деп жазсақ болады. Үйкеліс күші квадрат тең болады.
20 квадрат қосылған 20 квадрат. Сонда екөз күшінің квадраты неге тең? 400 қосал 400. 800. Ал енді түбі расты 800. 800-дің түбі растысы 28 бүтін ondan 3-ке тең болады екен. Шамамен 28 бүтін ondan 3 ньютон. Так, жақсы, енді ең соңғы есебіміз осы сабағымыздағы. Суретте көрсетілген жүйеде ең оң жақтағы дененің массасы 1 килограмм. Яғни былай қарай 10 ньютон әсер етіп отыр. Ал басқа барлық блоктардың массалары бірдей, және олар 300 граммға тең. Сонда M1, M2, M3-ті табыңыз дейді. Сонда бізде мына керілу күші ол 10-ға тең екен, я? Сонда мына жерде керілу күші жоғары қарай тартып тұр. Керілу күші жоғары қарай тартып тұр. Төмен қарай M3G, және төмен қарай 300 грамм ол 0,3 килограмм ғой, оны 10-ға көбейтсең 3 ньютон болады. Төмен қарай 3 ньютон әсер етеді екен. Сонда қараңыздар, 20 тең болады 3 қосылған M3G-ге. Сонда бізде бұл 17, 17 тең болады M3 көбейтілген 10. M3-іміз неге тең екен? 1,7 килограммға тең екен. Ал енді әрі қарай, мына бір жіп болғандықтан бұның керілу күші 10 болады, мына жерде де 10 болады. Былай қарай төмен қарай 3 әсер етіп жатыр. Сонда M2 тура M3 сияқты болады. M1 де былай төмен қарай 3, жоғары қарай 10 және 10. Қарап отырсаңыздар, M1, M2, M3 барлығы бір-біріне тең болады екен. Жақсы. Осымен сабағымыз соңына келді, бітті. Сау болыңыздар.